Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жиен бөлелер, дос жаран әріптестер. Сіздерді ұлымыз Мансұрдың сүндет тойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Мұсылмандық бұл міндет, құтты болсын бұл сүндет. Өмір жолы ұзақ жол, ұзақ жолда талмағың. Биік болсын талғамың, құтты болсын бұл сүндет. Той 2024 жылдың 22 маусым күні сағат 16:00-де басталады. Мекен жайымыз: Көкшетау қаласы, Көктем 1 бөлшек 1 шағын ауданы, Хан Сарай мейрамханасы. Той иелері Дінмұхаммед, Гүлназ. Сіздерді асыға күтеміз. Өсіп өніп ер жету арманы ол әр жастың. Батыр бабаң секілді айбыны бол алаштың. Бір сен үшін ұйқысын